Ассалаумағалейкум жігіттер, қазір ретро гараж сіздермен. Комментарийларыңыздың барлығына рахмет, көріп отырмыз, риза отырмыз. Қазақстанда жоқ ерекше контентті әрі қарай жасай беруге дайынбыз. Бүгін бізде обзорда алдында сіздерге уәде еткендей, өз заманының спорткары, ол заманда прямандай дизайнға қатты жүректерімен кірісетін болған сондай көліктердің бірі, әлемдегі ең жылдам көлік деп айтуға болатын сол статустың егері 1956 жылғы Jaguar XK 120. Ал легенда, осы шығарылымды көруге дайынсың ба? Шығарылымның алдында бір зат айта кетейін. Мен сендерге алғысымды білдіргім келіп тұр. Шын жүректен рахмет, шын жүректен алғысымды білдіргім келіп тұр. Ертең Алла қаласа миллион болған кезде, 2 миллион болған кезде, біз барлығымыз қазір қалай жұмыла мықты қылып қолдап жатырмыз, осылай қолдайсыздар деген ойдамын. Бірақ миллионға жету үшін түрлі қадамдар жасау керек. Сол себепті сендер маған көмектесулерің қажет. Сендерден көмек, менен еңбек. Мен барымды салып еңбек етуге дайынмын, тек қана сіздердің көмектеріңізбен. Давайте, жігіттер, бір аккаунттар болады ғой, мысалы, мынандай көрсетейін. Аккаунттарға кіріп, мен осылай комментарий жазып кетем. Сіздер сол жақта менің комментариям астына плюс қойып, және де өздеріңіздің ойларыңызды білдіре кетсеңіздер. Егер де мен жазбай кеткен аккаунттар болса, сіздер жазып кетіңіздер. Мен кіріп, плюс қойып, барлығымыз болып, қолдап, қазір ретро гаражды жан-жаққа көрсетіп, білдірте берейік. Көп адамдар айтып жатыр, контент мықты, бірақ неге көрермен аз деп. Сол көрерменнің санын біз көбейту керекпіз, жігіттер. Легендалардың санын көбейту керекпіз. Сол себепті сендерге жақсы қаралым тілеймін. Жақсылап көріңдер. Приятного просмотра, легенда. Және де айтпақшы, хэштег жазуды ұмытпаңыздар, хэштег жазуды ұмытпаңыздар. Біз барлығымыз бағана тікелей эфирде шештік. Алға легенда деп жазамыз. Барлық жерде мен комментарий жазам. Алға легенда деп бір-бірімізді қолдаймыз. Ендеше сәттілік, шығарылым саған ұнасын, легенда. Рахмет. Қалай мынаны шедевр деп айтуға келмейді. Шедеврға, нағыз шедеврға прям ол кездегі дизайнерлар деген прям жүректерін кәдімгідей өз істеріне беріп тұрып істейтін болғанын көрдіңіздер ма? Бұл көлік екінші дүниежүзілік соғыс кезінде құрастырыла бастаған көлік. Сөйтіп 48 жылы ең бірінші бұның поколениясы, яғни просто прототип ретінде Jaguar Super Sport деген көлік шыққан болатын. Одан кейін ол үлкен мынандай формаларымен, түрімен, жалпы өзінің характеристикасымен үлкен адамдардың қызығушылығын тудырып, кәдімгі қазір хайп жасайды ғой бүйтіп блогерларша, сол секілді бум туғызып, Jaguar компаниясы бұл көлікті сразу бірден бір жылдан кейін кәдімгі серийный көлік қылып шығаратын болып шешкен. Сөйтіп 49 жылдан бастап осы Jaguar XK 120 шыға бастаған. Неге 120 десеңіздер, өйткені бұның максималды жылдамдығы 120 миль, ол біздікмен есептегенде шамамен 193 километр, яғни 193 мен жүреді. Бұнда бала кезімізде 200 мен жүре ма, қаншамен жүреді деп көруші едік қой. Бұл 190 мен жүретін көлік. Ал ол заманда 50-ші жылдары 190 деген әлемдегі ең жылдам көлік болып саналатын, яғни әлемдегі ең жылдам серийный дейді ғой, сериялық көлік болып саналатын. Міне дәл осыған біз обзор жасайын деп жатырмыз. Қараңыздаршы, қандай жағдайда сақталған, қараңыздаршы. Бұл біздің қазір ретро гараждың мүшесі Николь Retro Collection'ның көлігі, яғни Николь Retro Collection'ды отмет етіп кететін боламын. Біз үстіп әлі де мыңдаған енді ондаған машиналарды сіздерге таныстыратын боламыз, обозревать ететін боламыз.
Енді машинаның экстерьеріне келейік. Мынау айнасы кәдімгі домалақ айна, өздерінің британдық стильде. Мына спицевый дисклары, кәдімгі ретро спицевый көрген. Бұл колпачок емес, кәдімгі диск спицевый. Мына экстерьерін бір қарап шығайық. Мына көздерінің өзі прям жарықтықты. Мынау Jaguar'ды білесіздер ғой, британдық компания. Бұл в основном андай люкс бренд болып, өте жоғары классты бренд болып саналады. Міне Jaguar деген ол мысық типті, жолбарыс типті дейікші, анда мысық типті сілеусін бар ғой, неше түрлі Pantera, сол Jaguar, солардың туысы болып келеді. Әлемдегі ең жылдам көліктің моторын қазір көрсетеміз. Стойка, да? Здесь, да? Здесь. Все. Әрең аштым, капотты әрең аштым. Бізде девилма ауыр десем, мынадай кәдімгідей андай Гитлердің мұрты құсап көтерілді ғой. Мына жерде 3/5 объемды, сол замандағы ең жылдам көліктің моторы мен осындай болған. 3/5 объемды, 6 цилиндрлі, 160 аттың, жылқының, арғымақтың күшін беретін осындай мотор қойылатын болған. Ыңғайсыз екен, моторны әксек прям кішкентай. Қараңыздаршы, бұл жылдамдығы, яғни 100 метрге 10 секундта баратын болған ғой. Енді қазіргі заманда онда енді ол өте жай болып саналады, бірақ сол заманда бұл ең жылдам көлік болған. Қайтадан жауып қойық. Іші тап-таза екен. Видің қойып. Прям мұрты қызық екен. Бұл көлік дәл осындай менің орнымда бір гонщик отырған, басында мынандай шлемі болып, Le Mans деген 24 сағатқа созылатын жарыс бар Европада. Сол Le Mans өте престижді болып саналады, Формула 1 секілді. Сол Le Mans-ның жеңімпазы мына көлік. Төф тегін ау. Оталғанын өзің қараңыздар ше. Ой, руль вообще бұрылмайды. Мынандай кәдімгідей Жигулилер сияқты екен. Дауысының. Менің дауысым қазір. Масқара сен, руль вообще бұрылмайды екен. Айтамайын руль. Қазір артқа береміз. Айтамайым кішкентай оларды. Тормозы вообще қиыннан тормозы бар ғой. Масқара. Тормозы бар. Қайта сигналға тиіп кете беріп. Айтамайым деген масқара сезім. Мен қалай вообще гонкаға қатысқан, е-мойны. Вообще не ғой, ыңғайсыз, вообще бұрылмайды ғой, бұрылмайды. Сол заманның кәдімгідей еркектер нағыз еркек болған, наны бұрып, еще 24 сағат айдап отыру деген вообще кәдімгі тяжкий нәрсе сияқты. Айтамайым. Бұл енді орнына қойып, үшеке тартып, Николайға рахмет айтамыз. Біздің қазір ретро гараждың мүшесі, бізде бүгін коллаборация осындай көлікті сіздерге көрсетуге мүмкіндік берген. Әлі талай көліктер болады. Сіздер каналға жазылуға ұмытпаңыздар, комментарий міндетті түрде қалдырыңыздар. Әрбір постымызда, әрбір шығарылымымызда 1000 комментарийден асу керек қой. Мен сондай прям цель қойып отырмын. Сөйтіп біз Алла қаласа миллионға жылдам жетеміз. Қазақстандағы ерекше контент миллионға жету керек деп есептеймін мен. Сіздер де солай есептейтін шығарсыздар. Қолдаңыздар. Әрбір легенда маңызды. Аяғым сыймай, қалай мынау деген? Мен рулевой колонка көтерін. Бірақ енді мына сезімді қиын әрине айдаған. Бірақ ерекше сезім. Өте мықты сезім. Бұндай сезімді ешкім бере алмайды. Ой, шыға екен. Прям полда отыр, қайтып тұрмын ғой. Мұлай қарай көрсеші, прям полда отыр. Қараңыздар, тұрдым как будто жерде тұрған сияқты. Өз заманның алдыңғы ғасырдың спорткары сіздерге ұнады деген ойдамыз. Лайк басып, комментарий қалдырып ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымда күтіңіздер. Қазір ретро гараж, Никол ретро гараж, әрқашанда сіздермен. Рахмет.